Үхілеп арғымақты, шақырып бар қонақты, атаның жасап жатыр. Ақ Сұлтан сүндет той. Той төресі сүндет той. Аттың жалын тартып мінді ұлымыз, үлгі болсын мұсылмандық жолымыз. Ортақ болып қуанышқа бізбенен, сүндет тойдың сый қонағы болыңыз. Құрметті ағайын туыс құда жекжат бауырлар, әпке жезделер, нағашы жиен бөлелер, дос жарандар, сыныптастар, группаластар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді ұлымыз Ақ Сұлтанның сүндет тойына арналған мерекелік дастарханымыздың берекелі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 28 қараша 2023 жылы сағат 19:00-де өтеді. Мекен жайымыз Шымкент қаласы, Коммунизм, Жиделібайсын көшесі 36-2, Керемет 777 тойханасы. Той иелері Бауыржан, Ақгүл. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі қонағы болыңыздар.